Сәлеметсіңдер ме, қымбатты оқушылар? Бүгін біз тірі ағзалардың бөліп шығару өнімдері деп аталатын жаңа сабақты өтеміз. Бұл сабақты бастамастан бұрын мен сендермен терминдермен жұмыс істегім келіп тұр. Бірінші, біз метаболизм деген терминді есімізге түсірейікші. Метаболизм. Бұл не еді? Метаболизм тірі ағзалардың барлығына тән қасиет. Метаболизм дегеніміз зат алмасу. Зат алмасу. Екінші терминді біз экскрет деп атаймыз. Экскрет. Бұл не деп ойлайсыңдар, балалар? Экскрет дегеніміз не? Бұл зат алмасудың соңғы өнімі. Соңғы өнімі. Ал енді экскременттер дегеніміз не? Бұл сыртқа шығарылатын тіршілік әрекетінің соңғы өнімі. Және бұны ыдыра өнімдері деп айтсақ та болады. Ыдыра өнімдері. Сонымен біз үш түрлі терминді есімізге түсірдік. Бірінші метаболизм, зат алмасу. Зат алмасу тіршіліктің барлық ағзаларына тән. Зат алмасу нәтижесінде соңғы өнімдер пайда болады. Ыдыра өнімдері пайда болады. Оны экскреттер деп атайды. Ал экскременттер дегеніміз сол өнімдер, сыртқа шығарылатын өнімдерді экскременттер деп атаймыз. Міне, бүгінгі біздің сабағымыз осы өнімдерге арналады. Ол қандай өнімдер? Ол қандай экскременттер? Сыртқа шығарылатын соңғы өнімдер қандай? Олар аммиак, міне формуласы NH3. Несебнәр және зәр қышқылы. Бұлар органикалық заттардың ыдырауынан пайда болатын соңғы өнімдер болып табылады. Міне, тағы да айтам. Аммиак, несебнәр, зәр қышқылы. Ал енді тіршіліктегі бүкіл ағзаларда осы өнімдер шығарылады. Бірақ әрқайсында әр түрлі. Не себепті екен? Қазір біз талдайық. Бірінші аммиакқа тоқталайық. Аммиак дегеніміз не? Біздің дәріханада оның ертіндісі сатылады. Ертіндісі нашатырный спирт немесе мүсәтір спирті деп аталады. Бұл өткір, иісті және сұйықтық, улылығы жоғары. Ал егерде бізде ол су жеткіліксіз болса, су аз болса, оның концентрациясы артады да ағзаның улану мүмкін. Сондықтан аммиакты бөліп шығаратын ағзаларға өте көп су керек. Бұлар сулы ортаның ағзалары, организмдері, сулы ортаның. Енді тақтаға қарайықшы, тұщы су, сулы орта ғой. Оның тұщы суда мекендейтін ағзалардың бөліп шығаратын соңғы өнімі ол аммиак. Ал енді олар кімдер? Олар сүйекті балықтар және қосмекенділер. Неге мен стрелканы қойып қойдым, балар? Себебі ағзадағы бұл суды, диффузия заңын білесіңдер ғой, физикадан диффузия заңын оқыдыңдар. Сонда бұл іштегі тұзды сұйылту үшін ішке қарай су жылжиды. Сондықтан мен стрелканы ішке қарай жылжытып қойдым. Сонымен тұщы су ағзаларында қандай соңғы өнім? Аммиак болады. Ал енді аммиакты шығаратын ағзаларға тән қасиет не? Олар сулы ортаның ағзалары, организмдері. Оларға көп су керек. Екінші, несебнәр, мочевина. Бұл қандай зат? Бұл сұйық зат, бірақ аммиакқа қарағанда оның улылығы
сәл төмендеу, аздау улылығы. Сондықтан бұлар су жеткілікті жерде өмір сүретіндер. Мысал үшін қоңыржай белдеудің организмдері мол сулы орта болуы мүмкін, суы жеткілікті жерде. Бұлар қандай? Бұлар сүтқоректілер, адам, жемірсекті балықтар, бақалар. Олардың соңғы өнімі несепнәр болып табылады. Ал енді зәр қышқылы ше. Зәр қышқылы, қараңдаршы балалар, азоты көп. Көріп тұрсыңдар ма? Азот көп бұның құрамында. Бағанағы аммиак қайдан келді? Аммиак амин қышқылдарының ыдырауынан пайда болды. Ол кезде энергия үнемделеді, энергия жұмсалмайды. Ал несепнәр кезінде, несепнәрдің синтезіне энергия жұмсалады. Ал енді зәр қышқылына кәдімгідей энергия жұмсалады. Зәр қышқылы дегеніміз аммиак, несепнәр ол сұйықтық болса, зәр қышқылы қатты зат. Бұл суда ерімейтін қатты зат. Бұл зәр қышқылын шығаратын ағзалар, ол құрлықтың, шөлдің ағзалары, тұзды судың ағзалары. Тұзды судан неге мен стрелканы төмен сыртқа шығарып қойдым? Себебі ағзадағы су диффузия заңы бойынша үнемі сыртқа ұмтылады. Неге? Себебі сырттағы тұздарды сұйылту үшін. Сондықтан диффузия заңында ұмытпайық балалар. Сонымен құрлық, шөл, тұзды судың ағзалары, организмдері соңғы өнімі зәр қышқылы болады. Сұйықтық, мынау кристалды қатты зат. Сондықтан энергияны көп жұмсайды. Бұның улылығы мына аммиакқа қарағанда төмен, несепнәрге қарағанда да төмен болады. Ол қандай ағзалар? Олар бунақ денелер. Олар құстар, олар жорғалаушылар. Осы жерде мен құстарға тоқталғым келіп тұр. Құстарда балар не болмайды? Қуық болмайды. Неге қуық болмайды? Себебі ол қуық оның дене салмағын үлкейтереді, ауырлататын еді. Сондықтан құстарда қуық болмайды. Олардың зәрі нәжіспен бірге саңғырық деп аталып, сыртқа тез-тез шығып отырады, қуық болмағандықтан. Ал сосы құстардың соңғы өнімі осы зәр қышқылы. Тасбақа, крокодил, бұлардың да соңғы өнімі зәр қышқылы болып тұрады. Міне, осындай организмдерді біз соңғы өніміне қарай нешеге бөлдік? 3-ке бөлдік. Енді кішкентай эволюцияға тоқталғым келіп тұр. Ең бірінші қарапайымдылар. Амебаны есімізге түсірейік. Ең бірінші қарапайымдылар, бұлардың сыртқа шығару мүшесі жирғыш вакуольдар. Керек емес заттарды жирғыш вакуольдары немесе дене сыртындағы дене қабығы арқылы сыртқа шығарып отырады. Ал оның соңғы өнімі аммиак болып табылады. Одан кейін жалпақ құрттар. Олардың қандай мүшесі арқылы шығарылады соңғы өнімдері? Олардың мүшесі протонефризий деп аталады. Ал оның соңғы өнімі аммиак болып табылады. Ал енді буылтық құрттар. Буылтық құрттардың бөліп шығару мүшесі метанефридийлар. Олардың соңғы өнімі аммиак болып табылады. Ал балалар өрмекшілер де. Өрмекшілер бұлар өрмекшілердің денесінен бөлініп шығатын соңғы өнімді гуанин деп атайды. Гуанин деп. Бунақ денелер, бұларда естерінде бар ма? Буынаяқтылардың барлықтарына тән қасиет қандай? Олардың денесін хитин қаптап тұрады. Хитин судың булануына кедергі келтіреді. Ал осы хитинді қабығына байланысты бунақ денелердің жамылғысы осы судың булануынан қорғайды. Оларда мальпигей түтікшелер болады, зәр шығаруына қатысатын, ал оның соңғы өнімі зәр қышқылы болады. Міне балалар, бізде бүгін тірі ағзалардың бөліп шығару өнімдерімен бүгін осы сабақта осылай таныстық. Сонымен соңғы өнімдер қаншаға бөлінеді екен? 3-ке. Аммиак, несепнәр, зәр қышқылы. Аммиак, мочевина, мочевая кислота. Міне осы өнімдер соңғы өнімдер болып табылады. Ал енді қандай ерекшелік болды? Аммиакты шығаратын ағзалар қандай жерде тіршілік етеді? Олар сулы ортада тіршілік етеді. Оларға суды үнемдеудің қажеті жоқ. Ал несепнәрді шығаратын ағзалар ол су жеткілікті ортада тіршілік етеді.
Ал зәр қышқылы ол құрлық, шөл, тұзды суларда тіршілік ететін ағзалар зәр қышқылын бөледі. Өрмекшіде не дедік? Гуанин дедік, е? Ал құстарда ерекше бұл құстың саңғырығы зәрмен оның нәжісі бірге шығады. Құстарда не болмайды дедік? Қуық болмайды. Міне бүгін осымен сабағымыз бітті. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.